Жидел хабарлама тарады. Барша сақ болсын. Сәлем қымбат көремес. Білген және сүктенана назарыңыз қайта оралды. Біз сіз ең жақсын сынамыз. Жұмысымыз жауапсыз қалдырмау үшін идеясына бірден лайк белгісін басып қойыңыз. Сіз басқан болсаңыз ендеше біз бастадық. Қазақстанда Еуразиялық экономикалық одақ елдерінен автомобиль және темір жол арқалы бидай әкелуге тыйым салынды. Бұл тыйым лицензиясы бар элеваторларды, астықты қайта өңдеушілерді және қос өсірушілерді қоспағанда 6 ай бойы күшінде болады. Ауыл шаруашылығы министрі тиісті бұйрыққа қол қойды. Ведомство лицензиясы бар элеваторлар мен астықты қайта өңдеушілер құс шаруашылығы кәсіпорындарының тізімін жасап, Қазақстан темір жолына жолдау керек. Бұйрық 11 қазанда өз күшіне енеді. Басқаларда хабардар болу үшін видеоларымызды қолдан келгенше достарыңызға таратуды және лайк басуды ұмытпаңыз. Алайда жақсылық тарату оны жасаумен тең.